Тағы ақпарат, Қазақстандағы Франция елшілігі қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтап, Фейсбуктегі парақшасына видео жолдауды жария етті. Иә, видеода елшілік қызметкерлері қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен бірыңғай қазақ тілінде құттықтаған екен. Естеріңізге сала кетсек, қазақ тіліндегі жүрек жарды тілегін айтып, мемлекеттік тілімізге құрметін Франция елшісі бұрын да көрсетіп жүрген еді. Қадірлі достар, бүгін сіздер үшін ерекше күн. Қазақстан тәуелсіздігіне 27 жыл. Қазақстан жас мемлекет болғанымен тарихы өте тереңнен бастау алады. Қаншама дүрмектен, қаншама сабаланнан құтылған. Қазақ елінің 21-ші ғасырда дәл осылай. Өзге алпауыт елдермен терезесін тең ұстауы. Нағыз ғажайыптың өзі. Жақында ғана президент Назарбаевтың мақаласы шықты. Қазақтың ұлттық тарихы жайлы. Ұлттық тарихты жеке жұрнақты арқылы емес, біртұтас қалпында ғылыми тұрғыдан зерттеп, зерделеу керек деді. Расында болашаққа нық қадам басу үшін, қазіргінді барынша бағалау үшін, өткен күннің қуанышты сәттері мен қасіретін ұмытпау керек. Қазақстан бүгінді түркілік әлемге танымал. Тәуелсіз мемлекет.